Саламатсыздар ма? Жоғары мектепте физиканы оқыту әдістемесі пәні бойынша. Үшінші тақырып. Тақырыптың атауы жоғары білімнің білім беру бағдарламасы, оның құрамдас бөліктері. Бүгін қарастыратынымыз екі сұрақ. Бұл сабақта екі сағатқа бөлінеді. Бірінші сұрақ. Жоғары білімнің білім беру бағдарламасы, оның құрамдас бөліктері. Екінші сұрақ. Жоғары білімнің білім беру бағдарламасы және білім беру стандартының байланысы. Бірінші сұрақты қарастырайық. Жоғары білімнің білім беру бағдарламасы, ол білім беру процесін іске асырудың мақсаттарын, күтілетін нәтижелерін, мазмұнын, шарттары мен технологияларын, жоғары оқу орындарын түлегін даярлау сапасын бағалау жүйесін регламенттейтін өзара байланысты оқу әдістемелік құжаттар кешені. Жоғары білімнің білім беру бағдарламасы мыналар қамтамасыз етуге арналған мыналарды. Ол нақты жоғары оқу орнының білім беру және ғылыми қызметінде оның ғылыми білім беру мектебінің ерекшеліктері мен өңірлік еңбек нарығының өзекті қажеттіліктерін ескере отырып, жоғары білім берудің тиісті мемлекеттік стандарттарының талаптарын іске асыру. Нақты жоғары оқу орындағы жоғары білім берудің әлеуметтік қажетті сапасы тиісті мемлекеттік жоғары оқу орнының талаптарында белгіленген деңгейден төмен емес деңгейде. Студенттердің нақты жоғары оқу орнында білім алуының барлық кезеңдерінде оларға білім берудің міндетті нәтижелеріне қол жеткізудің нақты деңгейін объективті бағалау үшін негіз. Және нақты жоғары оқу орнының білім беру және ғылыми қызметін объективті бағалау және өзін өзі бағалау үшін негіз болады. Осылайша, білім беру бағдарламасы және жоғары оқу орнында білім беру процесінің нәтижелерін ұйымдастырудың, іске асырудың және бағалаудың негізгі құралы болып табылады. Білім беру бағдарламасы құжаттамасының құрамына мыналар кіреді. Ол 9 құрамынан тұрады. Біріншісі, білім беру бағдарламасының жалпы сипаттамасы. Екіншісі, оқу жоспары. Үшінші, күнтізбелік оқу кестесі. Төртінші, пәндердің, модульдердің жұмыс бағдарламалары. Тәжірибе бағдарламалары. Алтыншы, бағалау қаражаттық қорлары, 7 әдістемелік материалдар, 8 жоғары оқу орны ғылыми ортасының сипаттамасы, және 9-ші білім беру бағдарламасының іске асырудың кадрлық және материалдық техникалық жағдайларының сипаттамалары. Бұдан басқа білім беру бағдарламасының құрамына ұйымның шешімі бойынша басқа да материалдар енгізілуі мүмкін. Білім беру бағдарламасының жалпы сипаттамасында түлектерге берілетін біліктілік, түлектер дайындалатын кәсіби қызмет түрі, білім беру бағдарламасының бағыты, білім беру бағдарламасын іске асыру үшін қажетті профессорлы оқытушылық құрам туралы мәліметтер және білім беру бағдарламасын меңгерудің жоспарланған нәтижелері, бұның ішінде білім беру стандартына белгіленген білім алушылардың құзыреті және білім беру стандартының белгіленген құзыреттерге қосымша ұйым белгіленген білім алушылардың құзыреті, сондай-ақ әрбір пән немесе модуль деп айтамыз және практика бойынша жоспарланған оқыту нәтижелері құзыреттері қалыптастыру кезеңдері сипаттайтын және білім беру бағдарламасын меңгерудің жоспарланған нәтижелеріне қол жеткізуді қамтамасыз ететін білім, білік, дағды және қызмет
тәжірибесі кіреді. Оқу процесінің ұйымдастырылуы мен мазмұның оқу жұмыс жоспары мен пәндердің жұмыс бағдарламалары анықтайды. Оқу жұмыс жоспарында білім алушыларды қорытынды, мемлекеттік қорытынды болған кіретін, аттестаттаудың пәндерінің, практикаларының, аттестаттау сынақтарының, оқу қызметінің басқа да түрлерінің тізбесі. Олардың көлемі сынақ бірліктерінде оқыту кезеңдері бойынша реттілігі мен бөлінуі көрсетіле отырып көрсетіледі. Оқу жоспарында білім алушылардың оқытушымен өзара іс-қимыл жасауындағы аудиториялық сабақтар, оқу сабақтарының түрлері бойынша деп отырып, бұл дәріс, практика кіреді, семинарлар кіреді, зертханалық сабақтар кіреді және білім алушылардың академиялық немесе астрономиялық сағаттардағы өзіндік жұмысының көлемі бөлінеді. Әрбір пән немесе модуль деп отырық және практика үшін білім алушыларды аралық аттестаттау нысаны көрсетіледі. Оқу процесінің ұйымдастырылуы мен мазмұның оқу жұмыс жоспары мен пәндердің жұмыс бағдарламалары анықтайды. Күнтізбелік оқу кестесінде оқу қызметінің түрлерін жүзеге асыру кезеңдері және каникул кезеңдері көрсетіледі. Пәннің жұмыс бағдарламасы мыналарды қамтиды. Пәннің атауы немесе модульдің атауы. Қазіргі жағдайда модульдік бағдарламалар аталып жатыр. Пән немесе модуль бойынша жоспарланған оқу нәтижелерінің тізбесі, білім беру бағдарламасын меңгерудің жоспарланған нәтижелеріне сәйкес. Білім беру бағдарламасын құрылымында пәннің немесе модульдің орнын көрсету. Модульдің немесе пәннің көлемі білім алушылардың оқытушымен байланыс жұмысына және білім алушылардың өзіндік жұмысына бөлінген академиялық немесе астрономиялық сағаттардың санын көрсете отырып, сынақ бірліктерінде бұл ретте пәннің көлемі жұмыс оқу жоспарына сәйкес келуі және білім беру стандартының талаптарына қайшы келмеуі тиіс. Тақырыптар немесе бөлімдер бойынша құрылымдалған, оларға бөлінген академиялық немесе астрономиялық сағаттар саны мен оқу сабақтарының түрлері көрсетілген пәннің немесе модульдің мазмұны болу керек. Пән немесе модуль бойынша білім алушылардың өзіндік жұмысы үшін оқу әдістемелік қамтамасыз ету тізбесі. Пән немесе модуль бойынша білім алушыларды аралық аттестаттаудан өткізуге арналған бағалы құралдарының қоры. Келесі пәнді модульді меңгеру үшін қажетті негізгі және қосымша оқу әдебиетінің тізбесі. Пәнді игеру үшін қажетті интернет, ақпараттық технологиялық желісі, ресурстары тізбесі. Пәнді меңгеру бойынша білім алушыларға арналған әдістемелік нұсқаулар. Пән немесе модуль бойынша білім беру процесін жүзеге асыру кезінде пайдаланылатын ақпараттық технологиялар тізбесі, бағдарламалық қамтамасыз ету және ақпараттық анықтамалық жүйелер тізбесі, және пән модуль бойынша білім беру процесін жүзеге асыру үшін қажетті материалдық техникалық базасы сипаттамасы. Жоғары оқу пәннің немесе модульдің жұмыс бағдарламасының құрамына өзге де мәліметтер мен материалдарды қоса алады. Енді екінші сұрақ бойынша. Жоғары білім беру бағдарламалар және білім беру стандартына байланысты. Білім беру стандарттары мен нұсқаулық құжаттар білім және ғылыми министрлігі практиканы ұйымдастыруға және оларды әдістемелік сүйемелдеуге ерекше назар аударады.
Осы құжаттарға сәйкес практика бағдарламасы мыналарды қамтиды. Практика түрін, оның жүргізу тәсілі мен нысанын көрсету. Келесі білім беру бағдарламасын меңгерудің жоспарланған нәтижелеріне сәйкес, практикадан өту кезінде жоспарланған оқыту нәтижелерінің тізбесі. Келесі білім беру бағдарламасының құрылымындағы практика орнын көрсету. Сынақ бірліктерінде практика көлемін және оның ұзақтығы аптамен не академиялық, немесе астрономиялық сағатпен көрсету. Іс тәжірибе мазмұны. Практика бойынша есептілік нысандарын көрсету. Білім алушыларды практика бойынша аралық аттестациялаудан өткізуге арналған бағалау құрылымдарының қоры. Практиканың өткізу үшін қажетті интернет желісінің оқу әдебиеттері мен ресурстарының тізбесі. Бағдарламалық қамтамасыз ету және ақпарат анықтамалық жүйелер тізбесін қосалғанда, практиканы өткізу кезінде пайдаланылатын ақпараттық технологиялар тізбесі. Және практиканы өткізу үшін қажетті материалдық техникалық базасын сипаттамасы. Ұйым практика бағдарламасының құрамына басқа да мәліметтер мен материалдарды қосалады. Білім беру бағдарламасының игерілуін бақылау үшін жеке пәндер ішінде қорытынды, мемлекеттік қорытынды, аттестаттау ішінде бағалы құралдарын қорын пайдалану көзделген. Пән, немесе модуль, немесе практика бағдарламасының тиісті жұмыс бағдарламасының құрамына кіретін модуль, немесе практика бойынша білім алушыларды аралық аттестаттаудан өткізуге арналған бағалы құралдардың қоры мыналарды қамтиды. Оған кіретін білім беру бағдарламасын меңгеру процесінде оларды қалыптастыру кезеңдерін көрсете отырып, құзыреттер тізбесі. Келесі, құзыреттілікті қалыптастырудың әртүрлі кезеңдеріндегі бағалау көрсеткіштері мен критерийлерін сипаттау, бағалау шкаласын сипаттау. Және білім беру бағдарламасын меңгеру процесінде құзыреттерді қалыптастыру, кезеңде сипаттайтын білімді, іскерлікті, дағдыларды және қызмет тәжірибесін бағалау үшін қажетті үлгілік бақылау тасымалары немесе өзге де материалдар. Және құзыреттілікті қалыптастыру кезеңдерін сипаттайтын білімді, іскерлікті, дағдылар және қызмет тәжірибесін бағалау рәсімдерін айқындайтын әдістемелік материалдар кіреді. Модуль, немесе пән деп отырып, немесе практика бойынша оқытудың әрбір нәтижесі үшін ұйым оларды қалыптастырудың әртүрлі кезеңдерінде құзыреттердің қалыптасуының бағалау көрсеткіші мен өлшем шарттарын бағалау шәкілдері мен рәсімдерді айқындайды. Қорытынды аттестаттауға арналған бағалау қаражатының қоры мыналарды қамтиды. Білім беру бағдарламасын меңгеру нәтижесінде білім алушылар меңгеруі тиіс құзыреттер тізбесі. Келесі, құзыреттілікті бағалау көрсеткіштері мен критерийлерін, сондай-ақ бағалау шкаласы. Келесі, үлгілі бақылау тапсырмалары немесе білім беру бағдарламасын меңгеру нәтижелерін бағалау үшін қажетті өзге де материалдар. Және білім беру бағдарламасын меңгеру нәтижелерін бағалау процедураларын анықтайтын әдістемелік материалдар кіреді. Және бекіту сұрақтары беріледі сабақтың соңында. Осы үш сұраққа жауап берсеңіздер. Және сіздерге беріліп отырған әдебиет.
Осымен сабағымызды аяқтаймыз. Сау болыңыздар.